Баршаңызға қайырлы күн, менің құрметті YouTube көрермендері. Мен сіздермен бүгін осындай керемет үй жағдайындағы нутелланың рецептімен бөліскелі отырмын. Қараңыздар, бұл екі түрлі түсте, ақ және шоколадты түрде. Ендеше мен рецептімді көргілеріңіз келсе, видеоның соңына дейін болыңыздар. Ең алдымен суымызға қантымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Оны ыстық газға немесе плитаға қойып, осылай қант ергенше араластырамыз. Қант еріп болғаннан кейін сары майымызды саламыз. Бөлме температурасындағы еріп тұрған сары майды салып, бір қайнатып аламыз. Бір қайнағаннан кейін өшіріп, оның үстіне кішкене суығаннан кейін осылай қолмен ұстауға болатындай температураға жеткен кезде үстіне құрғақ сүтті қосамыз. Мендегі сүт фрима. Жақсылап бір келкі масса болғанша араластыра береміз қолмен. Бұл жерде ешқандай миксерді пайдаланудың қажеті жоқ. Осылай бір келкі масса болған кезде біздің нутелламыз дайын болады. Басында осылай сұйық болып тұрады. Бұны тоңазытқышқа қойғаннан кейін кішкене қатаяды. Екінші бөлігін шоколадты дайын дүкеннің шоколадын ертіп алып, осылай қосып араластырып жіберем. Сол кезде шоколадты нутелла болып шығады. Дәмі шынымен де өте керемет, дәмді болып шығады. Және де осы үй жағдайында жасаған нутелламызды қаймақ қосып, балды тортқа, яғни медовый тортқа пайдалансаңыздар да болады. Қаймақпен бірге араластырып жіберіп, миксерлеп, я болмаса сливкимен араластырып, крем жасап, балды тортқа қоссаңыздар да өте керемет, дәмді болып шығады. Жасап көріңіздер, барлықтарыңызға ас болсын. Егер де менің каналым ұнаған болса, лайк басып, пікір қалдырып, каналыма тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Міне мынау кішкене холодильникте тұрды, шамалы осындай формасын жақсы ұстады. Келесі видеоларда көріскенше қош сау болыңыздар.